енгізілген төтенше жағдай режимі өз нәтижесін берді. Бүкіл еліміз бойынша конституциялық заңдылық орнатылды. Но террористы по-прежнему наносят ущерб государственному и частному имуществу. Дайынсыздар ма? Құрметті тараптар. Юғарым 2023 жылы 8 ақпан нөмірі 1993-23-04-467 Алматы облысы Қаскелең қаласы. Қазақстан Республика әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 107-118 баптар қашып қалып отырып, сот ұйғарым етті. Талап қоюшы Думан Алмасұлы Мұхаммедкәрім Алматы облысы нөмірі 12-ші бір мандат сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау жөніндегі округтық сайлау комиссиясына ішінара талабы бойынша, яғни Қазақстан Республика Конституция 51-ші бабының 4-ші тармағының талаптарына сәйкес Думан Алмасұлы Мұхаммедкәрімді соңғы 10 жыл бойы Қазақстан Республика аумағындағы тұрақты тұрған деп тану туралы әкімшілік талап қою тіркелген құжаттармен бірге кері қайтарылды. Ұйғарма көшірмесі табыс етілген күннен бастап 3 күн ішінде Алматы облысы мамандырылған ауданаралық әкімшілік соты арқылы Алматы облысы сотының әкімшілік сот істер жөніндегі сот алқасының апелляция тәртібімен жеке шағым келтірілген. Сонымен қатар шешім Қазақстан Республикасының атынан 2023 жыл 8 ақпан нөмірі 1993-04-162 Алматы облысы Қаскелең қаласы. Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 106 баптарын басшылыққа ала отырып, сот шешім берді. Талап қоюшы Думан Алмасұлы Мұхаммедкәрім жауапкер Алматы бір мандаттық сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау комиссиясына Алматы облысы нөмірі 12-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау жөніндегі округ сайлау комиссиясына 2023 жылғы 30 қаңтардағы 3-ші хаттамалық шешім заңсыз деп тану туралы әкімшілік талап қою қанағаттандырылсын. Алматы облысы нөмірі 12-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау комиссиясының 2020 жылғы 30 қаңтардағы 3-ші хаттамалық шешім заңсыз деп танылсын. Жауапкерді әкімшілік іс бойынша сот шешімі ол заңды күшіне енген күннен бастап дереу орындауға міндетті. Ол туралы сотқа хабарлауға тиіс. Алматы облысы нөмірі 12-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау комиссиясына сот шешімі орындалмаған жағдайда Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 127-ші бабының 5-ші бөлігіне сай соттың шешімі орындалмаған үшін соттың осы сот актісі көрсеткен ескешілікті орындалмаған жауапкерге 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақшалай өндіру қолданылатынын түсіндіріңіз. Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 171-ші бабының 4-ші бөлігіне сай соттың шешімі ақшалай өндіріп алу туралы соттың ұйғарымын орындамау даусыз тәртіппен осы кодекстің 127-ші бабының 9-шы бөлігінде белгіленген мөлшерде қайталап ақшалай өндіріп алып келтіретінін түсіндірілсін. Заңды күшіне енген сот шешімі орындалу Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 430-ші бабында көрсетілген қылмыстық жауапкершілік. Заңды күшіне енбеген соттың шешімі әкімшілік процеске қатысушыларға апелляциялық шағым беру арқылы апелляциялық тәртіппен шағым жасау апелляциялық өтініш хаты Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 168-ші бабында көзделген әкімшілік істер бойынша шешімді көшірмесі тапсырылған күннен бастап 3 күн ішінде Алматы облыстық әкімшілік істер жөніндегі сот алқасы Алматы облысы мамандырылған ауданаралық әкімшілік сот арқылы берілуі мүмкін. Отырыңыздар. Қысқаша түрде сіздерге түсіндіру ретінде
сот актілерін шығарған жөнінде мән-жайы бойынша түсіндіріп өтейін. Яғни, құрметті азаматтар, сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз болмаса, қысқаша түсіндіріп өтейін. Ұйғарым шығарылды, екінші талап бойынша кері қайтарылды, себебі біздің осы әкімшілік соттың құзыретіне жатпайды. Ол азаматтық тәртібімен қаралады. Бұл талап. Бірінші тәртіп қанағаттандырылған бірінші талап бойынша. Яғни, талап қоюшының осы хаттаманың шығарылған Алматы облысы нөмір 12-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты заңсыз деп танылды. Бұл жерде қымбатты сот, кешірім өтінемін сөзіңізді бөлгенге. Сіз үзіліп кеттіңіз де естілмей қалды. Анау бірінші не бойынша қанағаттандырды дегеннен бастап үзіліп кетті. Мен сіздің талабыңызды атап өттім. Яғни осы хаттаманы 2023 жылғы сайлау комиссиясымен шығарылған, округтік сайлау комиссиясымен шығарылған хаттаманы заңсыз деп танылды. Себебі осы қысқаша түсіндіріп өтсем, яғни осы берген дәлелді құжаттарға сәйкес сізді, яғни талап қоюшыны шетел азаматтығы ретінде тіркелген жөнінде мәлімет жоқ. Сол себептен сіздің Турцияға шығу және бір күндік Қырғызстанға шығу ол сіздің Қазақстан Республикасының азамат тұрғылығы екені бойынша уақытша болып тұрған жері бойынша тіркеусіз тұрған үшін әкімшілік жауапкершілік көзделген. Уақытша тіркеусіз. Бұл жөнінде ешқандай мәлімет жоқ. Сол себептен осы сізді хаттамамен сәйкес еместігі жөнінде заңсыз деп танылып отыр. Яғни осы әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 12-ші бабына сәйкес Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдер туралы заңнамасында барлық күмәндар, қайшылықтар мен кемістіктер әкімшілік рәсімге қатысушының пайдасына түсіндіріледі. Осы жағдайда талапкер болып табылатын, яғни осы егер дәлелденбесе, осы дәлелдемелердің жинау жөніндегі аудандық сайлау комиссиясының өкілеттігіне әкімшілік қалауы жоқтығы ескере отырып, кандидаттардың ел аумағын нақты тұруын растайтын дауды объективті және жан-жақты қарау мақсатында сот қосымша дәлелдемелер талап етті. Осы істің нақты мән-жайлары бойынша ұсынылған дәлелдемелердің негізінде ала отырып сот жауапкердің кандидатын Қазақстан Республикасы Конституция 51-ші бабының 4-ші тармағы және Конституция заңының 86-ші бабының талаптарына сәйкес келмеуіне туралы тұжырымдарын негізі деп санайды. Өйткені азаматты тіркеуден болмауы оның ел аумағында тұруы жоққа шығармайды. Түсінікті ба? Қысқаша. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Сіз ұйғарым бойынша оны азаматтық сотқа бере аламыз ғой? Азаматтық жүгіне аласыз, ол енді азаматтық процесс кодексінің талаптарына сәйкес көзделіп отыр. Сол талаптармен азаматтық тәртіппен жүгінуге құқылы екенін түсіндіреді. Енді қарапайым тілмен түсіндіріп өтсеңіз, сонымен нөмір 12-ші сайлау округінің шешімі заңсыз, мен жеңіске жеттім, солай ғой? Хаттамасы. Шешімі емес. Хаттамасы. Дауда көрсетіліп отқан хаттамасы заңсыз деп танылды. Рахмет. Болды, басқа сұрақтарыңыз бар ма? Басқа сұрақтарыңыз болмаса, біздің ары қарай әрекетіміз енді. Жаңа хаттамамыз заңсыз деп танылды.
сіздер енді мына тиісті түрде осы ана уәжге алмай шетел азаматында 10 жылдық бойы тіркелген, оны ана нақтылап, сосын барып тиісті шешімін шығаруыңыз керек. Яғни кандидатқа тіркеу, я болмаса өздеріңіздің уәждеріңіз бойынша тіркемеу жөн. Жақсы, рахмет, түсіндім. Қазіргі таңда ұйғарым мен шешім осы күннің аяғына дейін дайындауға тырысамыз толығымен. Бүгін осы сот актілерді алуға мүмкіншіліктеріңіз бар екенін түсіндіреді. Егер осы ұйғарыммен және шешіммен келіспеген жағдайда жоғары тұрған апелляциялық сатыға жеке шағым ұйғарымға апелляциялық шағым келтіруге құқыларыңызды бар екенін түсіндіреді. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Құрметті тараптар. Егер сұрақтарыңыз болмаса, аталған әкімшілік істің қаралуын жабық деп жариялаймын. Жақсы болыңыздар. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Енгізілген төтенше жағдай режимі өз нәтижесін берді. Бүкіл еліміз бойынша конституциялық заңдылық орнатылды. Но террористы по-прежнему наносят ущерб государственному и частному имуществу